Құрметті курс қатысушылары, бүгін біз сатушымен қалай байланыс орнатуды үйренетін боламыз. Ол үшін бізге кез келген мысалға жұмсақ мебельді таңдаймыз. Бір затты таңдадық. Мына жерде жасыл мебельді таңдағымыз келіп тұр. Міне бұл жерде олар барынша бізге ақпарат жазады. Описаниесін барлығын жазып қояды бізге. Сонда да біздің өзіміздің қоятын сұрағымыз болса, қанша килограмм болады, қанша күнде доставка жасайсыз деп сатушыға кез келген сұрағыңызды қойғыңыз келсе, байланыс орнатуға болады. Міне мысалға мына жұмсақ мебель. Кез келген адам бұндай қымбат зат алған кезде міндетті түрде сұрап, сатушымен байланысып орнатып алу қажет. Ол үшін не істейміз? Ол үшін төменге түсеміз. Мына жерде оң жақта жазу тұр, 44 деген санның қасында. Соны басамыз. Және де сол жақта төменде міне осы жазуды басамыз. Мен түрікшем онша емес болғандықтан мен оны оқымай отырмын. Соны басамыз. Сол кезде тікелей сіз магазиншімен сөйлесе аласыз. Переводчик арқылы өзіңіздің қазақшадан түрікшеге переводын аударып алып, шамамен мына жерге жазып, көндір деген сөзді басамыз. Сол кезде сізге жаңа сұрағыңыз магазиншіге жетеді. Магазинші міндетті түрде жауап береді. Кем дегенде 15-20 минуттан соң бір күн ішінде жауап береді. Олар өте жылдам жауап береді.